шашылудың құпиясы неде? Рахмет қонаққа шақырып жатқаныңызға. Ал қайырлы күн баршаңызға. Барлығымызға белгілі ерте заманнан ата дәстүрімізден қалыптасқан қыз баласына біз ерекше көңіл бөліп өсірген және олардың шашын бөліп, екілі бөліп, әдемі болып өсуіне, әдемі мінез қалыптасуына да бұл үлкен ықпал етеді деп ойлаймын. Өздеріңіз білетіндей, ерте заманнан қыздың қылығына қарап, олардың әдемі мінез құлқын бойына тартып өсуі бұл үлкен әжелеріміздің, аналарымыздың, жеңгелеріміздің рөлі өте маңызды деп ойлаймын. Және соның ішінде қыз баласын кішкентайынан шаштарын бірнеше бөліктерге бөліп, оларды өріп, әдемі байландармен байлап қойған. Одан кейін өсе келе шашын екіге бөліп өріп, және оған біздің күміс тиындарымызды байлаған болатын. Одан келе шолпылармен әшекейлеген. Бұл негізінде арнайы бір тіл көзден жамандықтан сақтауға үлкен бір үлесін қосқан деп ойлаймын. Ендеше осы Мариямның шашын өзіңіздің қыздарыңызға көрсетесіңіз бе? Әрине көрсетейін. Кәнекей, Мариям, одан келе өз жаныңыз қасыма. Шашыңызды қыздар қалай өру керек екенін көрсетейін сіздерге. Сіздер қарап отырыңыздар. Ендеше қыздар, мен Мариямның шашын өруге кірісейін және сіздер қарап үйренуге тырысыңыздар. Сау болыңыздар. Сіздерге де үлкен рахмет шақырғандарыңызға. Қыздар, керемет алдағы әлі де үйренеді деген ойдамын. Осындай қыздарымыз екі өрім шашымен әдемі болып ой түсіп өсе